Кеш жарық, құрметті телекөрермен, бүгінгі сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде әдеттегідей шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы деген тақырыпты әңгіме өрбітпекпіз. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, 26-977 нөмірі бойынша күтеміз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Құрметті телекөрермендер, сіздер сонымен қоса өз сауалдарыңызды 8701-212-42-42 WhatsApp мессенджеріндегі нөмерге де жазбаша жолдай аласыздар. Бағдарлама барысында сіздердің шалған қоңырауларыңыз міндетті түрде қабылданып, жазбаша жолдаған сауалдарыңызды міндетті түрде оқылып, жауабы алынатын болады. Ендеше арнамыздан ауыспаңыздар, және бүгінгі біздің студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Молдашев Нұркен Еділұлы. Нұркен Еділұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді жоғарыда айтып кеткендей, біздің бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуы, соның ішіндегі құрылыс саласындағы. Енді құрылыс саласында бүгінде мемлекеттік бағдарламалардың шеңберінде қыруар жұмыстардың атқарылып жатырғанынан жалпы таныспыз. Соның ішінде өңірімізде Нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде іске асырылып жатырған қазіргі тұрғын үй нысандары, инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымдық нысандар жұмысы қалай алға басуда? Биыл бұл бағытта республикалық немесе жергілікті бюджеттен қанша қаражат бөлінді, қаражат қалай игерілуде, жыл аяғына шейін құрылыс нысандары толықтай салынып, тапсырылып үлгере ме деген әңгімеден бастасақ. Нұрлы жер бағдарламасы айтатын болсақ, ағымдағы жылы өңіріміздегі тұрғын үй, инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым және сумен қамту құрылыс нысандары тұрғын үй коммуналдық даму 2020-2025 жылдарға арналған Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Бұл бағдарламаның мақсаты тұрғын үйдің қолжетімділігі мен жайлылығын арттыру және де инфрақұрылымды дамыту болып табылады. Қазіргі таңда осы тұрғын үй құрылысына және инфрақұрылымды дамытуға облысымызға 21-де 1 миллиард теңге қаражат бөлінген болатын. Соның ішінде 17 көппәтерлік тұрғын үйді салуға және 20 инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым нысандарын салуға және 139 ауылдық елді мекендерде 139 тұрғын үйді салуға көзделген қаражат. Биылғы жылы сол 17 көппәтерлі тұрғын үйдің 8 көппәтерлі тұрғын үйі және ауылдарда 139 тұрғын үйдің 93 тұрғын үй қолданысқа беріліп, барлығы 1610 пәтер облыс тұрғындарына берілетін болады. Биылғы жыл аяғына дейін. Жыл аяғына дейін. Оның нешеуі қаламызда, қанша ауылдарда тоқтап қалды? Оның ішінде Орал қаласында 7 көппәтерлі тұрғын үй және Ақсай қаласында 1 көппәтерлі тұрғын үй. Бүкіордасы ауданында 2 пәтерлік тұрғын үй, Ақжайық ауданындағы 2 пәтерлі 1 үй, Қаратөбе ауданында 67 тұрғын үйдің құрылысы және Сырым ауданындағы 3 қабатты 36 пәтерлік 1 үй және Теректі ауданындағы 3 қабатты 20 үйдің құрылысы биыл тапсырылып, қолданысқа беріледі. Бұл жұмыстар қазіргі күнде қандай деңгейде жүріп жатыр? Жыл аяғына шейін жалпы үлгере ме? Қазіргі таңда бұл жұмыстардың барлығы қарқынды жүріп жатыр. Осы айтып өткен 8 көппәтерлі тұрғын үй және 93 ауылдық елді мекендердегі 93 тұрғын үй жұмыстары биыл аяқталып, барлық қаражат игеріліп, биыл қолданысқа беріледі. Енді өзіңізде білесіз, бүгінде еліміздегі басты мәселелердің бұл баспана мәселесі екендігі рас, жасырын емес. Жалпы облысымызда кезекте тұрған тұрғындар үшін тұрғын үйлердің пайдалануға берілуі биыл іске асырыла ма, жалпы осы жұмыстардың нәтижесінде? Иә, бұл жұмыстар іске асырылып жатыр. Айта кететін болса, ағымдағы жылы осы жергілікті атқарушы органдардың тұрғын үй алу кезегінде тұрғандар үшін облысымызда 4 көппәтерлі тұрғын үй және ауылдық елді мекендерде 99 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр.
Бұл мақсатта ағымдағы жылы республикалық бюджеттен 3-4 миллиард тенге, облыстық бюджеттен 2-1 миллиард тенге қарастырылды. Жаңа ғата өткен 4 көппәтерлі тұрғын үйге 4-3 миллиард тенге, және ауылда 99 тұрғын үйге 1-2 миллиард тенге қаражат бөлінді. Бүгінгі күні сол 4 көппәтерлі тұрғын үйдің біреуі қолданысқа берілді, бұл Зашаған кентіндегі бір үй. Және Сырым ауданы Жымпит ауылындағы 3 қабатты 36 пәтерлік бір үй. Және Бүкіордасы ауданы Бесен ауылындағы 2 пәтерлі 2 үй қолданысқа берілді. Жалпы. Енді жалпы үй пайдалануға тапсырылған кезде кезекті тұрған тұрғындардың айтары арызы негізінен қанша жерден үйлер салынып қолданысқа беріліп жатырғанмен осы кезекте тұрған тұрғындар шет қалып жатады, тыс қалып жатады деген сынды өтініш өкпелерін білдіріп жатады. Осы орайда яғни кезекте тұрған тұрғындар да тұрғын үйге қол жеткізе алады. Иә, бұл жаңа айтып өткен 99 ауылдық елді мекендерде жергілікті атқарушы органдардың кезегінде тұр ғой, сол үйлерге беріледі. Және қалада бұл сол 4 көппәтерлі тұрғын үйдің 2-і биыл беріледі. Барлығы 527 пәтер қолданысқа табысталады. Кілттер табысталады. Ал енді тұрғын үй құрылыс жинақ қатысушылар үшін салынатын тұрғын үйлердің құрылысы қалай жүріп жатыр? Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшылар үшін барлығы биылғы жылы 13 көппәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Және ауылдық елді мекендерде атап өтетін болсақ, Теректі ауданы Тоқбай ауылында аэропортқа баратқан жолда 40 үйдің құрылысы басталды. Биылғы жылы сол 13 көппәтерлі тұрғын үйдің 6-ауын тапсырамыз. Және сол жаңағы айтып өткен Теректі ауданында Тоқбай ауылындағы 40 тұрғын үйдің 20-сы тапсырылады. Бұл 3 қабатты 6 пәтерлік үйлер. Қазір сол туралы толығырақ айтатын болсақ, қазіргі кезде ол жерге барлық инженерлік жерлер жүргізілді. Енді болашақта сол жерлерге, сол ауданға әлеуметтік нысандарды да салу жоспарда бар. Қазіргі күні сол кредиттік үйлер бойынша айтатын болсақ, Зашаған ауданда 2 көппәтерлі тұрғын үй қолданысқа беріліп, пәтер кілттері табысталды. Жақсы, бұл тұрғын үйлер туралы тағы да бағдарлама барысында әрмен қарай әңгімемізді өрбітетін боламыз. Алдымен бізге қазіргі күнде хабарласып тұрған телекөрерменіміз бар. Қазіргі уақытта сол кісінің қоңырауын қабылдайық, содан кейін әңгімені жалғастырайық. Кеш жарық, сәлеметсіз бе? Сіз эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло. Бізге естілмей тұр. Алло. Алло. Ассалаумағалейкум. Сіз эфирдесіз. Қандай сұрақ? Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Мен өзім мына Зашаған кентінде тұратын едім. Біздерде енді білесіздер, халық жайлап көбейіп жатыр. Мына балаларымыз мектепте оқып жатыр. Қазір осыншы мектепке бара жатыр балам. Үш ауысымда оқып жатыр. Енді осы жақта тағы да бір мектептер құрылысы жүріп жатыр. Соның ішінде мына 51 мектеп салынып жатыр. Рахмет сауалыңызға. Бұл Зашаған ауданында қазір өте үш ауысымды мектептер көп. 47-ші мектеп салған, 13 мектептердің барлығы үш ауысымды жұмыс жасап отыр ғой. Соны жою мақсатында қазір біздер сол Зашаған ауданынан 51-ші мектептің құрылысын бастаған болатынбыз 2019 жылы. Қазіргі таңда осы жұмыстардың барлығы аяқталуға жақын. 90 айында толықтай пайдалануға береміз. 900 орындық мектеп болады. Екі ауысымда оқыған кезде 1800 орынға және 47 10-шы мектептерді разгружать етеді деп айтуға болады. Яғни 10-шы және 47-ші мектептің жүктемесін азайтады. Жүктемесін азайтады, иә. Қашан пайдаланады? 90 айында пайдалануға толықтай береміз. Бұл 51-ші мектеп. Иә. Және тағы бір айта кететін жайт, болашақта сол аудан енді болашақта Ақжайық микрорайоны сол жерден салынады, шағын ауданы. Соның барлығын үш ауысымды жою үшін
болашақта мемлекеттік және инвестиция қаржат есептерінен 52-ші мектептің 53-ші, 54-ші және мына птица фабрика, құс фабрикасы жағындағы 18-ші мектептің құрылысы жүргізетін болады болашақта да. Яғни болашақта бұл ауданда бірнеше мектеп бой түзейді. Бірнеше мектеп бой түзейді. Енді жаңағы Тоқпай ауылында салынып жатырған пәтерлер туралы айтатын болсақ, бұлар барлығы да банк салымшыларына ғана беріле ме? Және ол біздің қала аумағына қарасты тұрғындарға ма, немесе Теректі ауданында? Бұл жерде Тоқпай ауылында салынып жатқан үйлерге қаладан да, сол Теректі ауданында, аудандағы жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы салымшыларында алуға болады. Бұлар осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жақыннан бастап осы документтерді жинап бастайтын шығар осы үйлерге. Биыл сол 40 үйдің 20-сын тапсырамыз, келесі жылы тағы да 20-сы қолданысқа беріледі. Енді ол ауданда тек қана сол 40 үй ғана салынып қоя ма, әлде болашақта тағы да үйлер салу жоспарда бар ма? Үйлер салу жоспарда бар, қазір ПДП нақтыланып жатыр. Ол ПДП-ны нақтылап бітіргеннен кейін тағы да үйлер салу жоспарда бар. Қазір су жүргізіп жатырмыз сол ауылға, барлық орталықтандырылған су болады. Электр желілерін, кәріз желілерін бәрін жүргізіп жатырмыз қазіргі уақытта. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге салып өтейік. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Молдашев Нұркен Еділұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз құрылыс саласындағы мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуы. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өтініш уәждеріңіз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласыңыздар. Енді Нұркен Еділұлы, жаңа өзіңізде айтып қалдыңыз, келешекте сол Зашаған ауданының маңынан Ақжайық шағын ауданының құрылысы басталады деп осы Ақжайық шағын ауданын, жалпы шағын ауданы туралы жергілікті атқамінерлердің таныстырғанына да 2-3 жылдың төңірегі болды. Енді қазір халық осынау аталған ауданды көруге асық десек те болады. Ақжайық шағын ауданының құрылысы нақты қашан басталады? Ақжайық шағын ауданына келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер, қазір барлық сол ауданда инженерлік желілердің барлығы тартылып, аяқталып бітті. Айта кеткен болсақ, сол газбен, сумен жабдықтау, электр желілері, кәріз желілері барлығына бюджет есебінен 4 миллиард теңге қарастырылған болатын. Сол жұмыстардың барлығы аяқталды. Енді қазіргі таңда сол Ақжайық шағын ауданы өзі 5 шағын ауданға бөлінеді. Соның 3-ші шағын ауданында 15 тұрғын үйдің жобалы сметалық құжаттамасы жасақталып жатыр. Және 4-ші шағын ауданында 10 тұрғын үйдің жобалы сметалық құжаттамасы жасақталып жатыр. Бұл жұмыстар жобалық сметалық құжаттама жасақталып болғаннан кейін 2021 жылы сол тұрғын үйлерді мемлекет есебінен саламыз деген жоспар бар. Және де сол ауданға, аталған ауданға инвесторларды да тарту жұмыстары жүргізіп жатыр. Қазіргі кезде сол құрылысты жүргізуге, тұрғын үй салуға 2 инвестор өзінің ынтасын білдіріп отыр. Қазір сол инвесторлар жер телімдерін сол ауданнан рәсімдеу жұмыстарымен айналып жатыр. Бұл дегеніміз сол 2021 жылы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшылары үшін кезекте тұрғандарға салынатын үйлер болады инвесторларына. Құпия болмаса инвесторлар барлығы да жергілікті инвесторлар ма? Жергілікті инвесторлар, қазір басқа да облыстардан инвестор тарту жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл 2 инвестор жергілікті инвестор. Біздер аталған ауданның жалпы басты ерекшелігі ондағы салынатын тұрғын үйлердің де нысандардың да жобасы, жалпы құрылысы өзгеше европалық стильдегі, европалық үлгідегі болады. Сонымен ерекшеленеді деген естіген болатынбыз. Бұған не айтар едіңіз? Қазір ол бойынша осы жобалық сметалық құжаттамалар жасақталуға енді ақша бөлініп, қаражат бөлініп басталып жатыр. Болашақта солай еуропалық стильде жасақталуын, құжаттарын фасад дейді, соның барлығы сондай болу үшін барлық жұмыстарды атқарамыз. Болашақта сондай үйлер салынады деп жоспарлап отырмыз. Жалпы бір стильде
бірыңғай сәулет стилінде салынады деп. Енді қала көлемі күннен күнге үлкейіп, жылдан жылға көркейіп келе жатырғандығы жасырын емес, оны күнделікті өзіміздің де көзіміз көріп жүр. Осы орайда келер жылдың еншісінде тұрған жалпы тұрғын үй және инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымдар тартуға қандай жоспарлар бар? Қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Қала келер жылдан бастап тағы қай бағыттарды дамытын болады? 2021 жылға жалға берілетін тұрғын үйлер тұрғын үй құрылысына республикалық бюджеттен алдын ала 2,7 миллиард теңге қарастырылып отыр. Келесі жылға 2021 жылға аталған қаражатқа Орал қаласында және Ақсай қаласында екі көппәтерлі тұрғын үй Қасталов, Жәнібек, Жаңғала аудандарында 26 жалға берілетін тұрғын үйдің құрылысын салу жоспарлап отырмыз. Және басқа да аудандардың барлығында 16 тұрғын үйдің құрылысын келесі жылға жоспарлап отырмыз. Жаңа айтып өткен екі көппәтерлі тұрғын үй мен 26 тұрғын үйдің аудандардағы Қасталов, Жәнібек, Жаңғала аудандарында бұл келесі жылы аяқтап, сол 16 тұрғын үй тағы да бастауға жоспарлап отырмыз. 2021 жылға арналған инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым туралы айтып өтетін болсақ, қазіргі таңда республикалық бюджеттен 3,9 миллиард теңге алдын ала қолдау тауып отыр. Бұған біз дегеніміз Орал қаласында және 8 ауданда 23 жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Тұрғын үй бойынша? Инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымдар бұл дегеніміз. Желілер. Желілер. Иә, кәріз желілері, электр желілері, сол үйлерге, салынатын үйлерге. Сондай ақ келесі жылға сол 2020 жылдан бері келе жатқан кредиттік Орал қаласында ауыспалы 7 көппәтерлі тұрғын үй, Орал қаласындағы 6 көппәтерлі тұрғын үй және Ақсай қаласындағы 1 көппәтерлі тұрғын үй және мана айтып өткен Теректі ауданы Тоқбай ауылындағы 40 үйдің 20-сы келесі жылға сол қаражат есебінен бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Енді сіздің айтуыңызға қарағанда қазіргі негізінен көптеген көппәтерлі үйлердің салынып жатырған жері ол Орал қаласы, мына Ақсай қаласы дедіңіз. Осы орайда Шалғайда жатырған Жәнібек, Бөкей ордасында аудандар осы тұрғын үй салудан шет қалып жатырған жоқ па? Аудандардың барлығын қамтып отырсыздар ма? Аудандардың барлығын қамтып отырмыз. Қазіргі жаңа айтып отырмын ғой, 26 үйдің құрылысы, тұрғын үйдің құрылысы. Ол дегеніміз Тасқал ауданында мысал алатын болсақ, 3 қабатты тұрғын үй көппәтерлі салынады. Теректі ауданында 3 қабатты тұрғын үйлер салынады. Бәйтерек ауданында 2 қабатты көппәтерлі 2 үй салынады. Ақжайық ауданында 3 қабатты көппәтерлі 2 үй және Қаратөбе ауылында 4 пәтерлі 3 үй салынады. Шыңғырлау ауданында 3 пәтерлі 1 үй салынатын болады. Бұл Орал қаласында егер көппәтерлі 9-5 этаж салатын, 5 қабатты салатын болсақ, қазір аудандарда 3 қабатты, 2 қабатты үйлер салып жатырмыз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге салып өтейік. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Молдашев Нұркен Еділұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз құрылыс саласындағы мемлекеттік бағдарламалардың іске асуы. Егер қонаққа қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранда көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласыңыздар. Енді Нұркен Еділұлы, жалпы мемлекеттік бағдарламалар арқылы жүзеге асып жатырған тағы бір жұмыс бұл ауыз сумен қамту. Елбасымыздың өзі бұдан бірнеше жыл бұрын жалпы ел тұрғындарын толықтай 100% таза ауыз сумен қамтимыз деп айтқан болатын. Жалпы бұл осы жұмыстар аймағымызда қалай жүзеге асып жатыр? Аймақтың қанша пайызы таза ауыз сумен қамтылды бүгінгі күнде? Батыс өңіріндегі ауылдық елді мекендерді орталықтандырылған таза ауыз сумен қамту 2011-2020 жылғы Ақбұлақ бағдарламасымен, содан кейін өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасымен және осы тұрғын үй коммуналдық даму жөніндегі 2020-2025 жылдардағы нұрлы жер бағдарламасымен жалғасын тауып отыр. Жалпы
қазіргі таңда облысымызда орталықтандырылған таза ауыз сумен қамтылған тұрғындар саны 282.300 адамды қамтып отыр. Немесе пайыздық көрсеткішпен алатын болсақ 87.7% құрап отырмыз. Ағымдағы жылы осы бағдарлама арқылы, нұрлы жер бағдарламасы арқылы 25 елді қамтитын, елді мекенді қамтитын 17 сумен жабдықтау нысандары жүргізіліп жатыр. Және осы биылдан бастау алған жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы арқылы 7 нысан сумен жабдықтау нысаны қайта жаңарту, су құбырларын қайта жаңарту нысаны жүргізіліп жатыр. Айта кететін болсақ, жыл қорытындысы бойынша, жаңа айттым ғой, 87.7% қазір құрап тұрсақ, жыл қорытындысы бойынша 88%-ді құраймыз. Осы нысандардың барлығы биыл аяқталып, қолданысқа беріледі. Қазір сол бағдарлама арқылы жүргізіліп жатқан 17 нысанның 11-і уже аяқталды, қолданысқа берілді. Атап айтқанда, қай аудандарда? Атап айтқанда, Ақжайық ауданында 5 елді мекен, Қасталық ауданында 1 елді мекен, Бүкірді ауданында 2 елді мекен, Мұрат Сайшонғай. Түсінікті, енді жаңа өзіңіз айттыңыз, осы жылды қорытындылағанда біз 88%-ға жететін боламыз деп. Ал қалған 12% қашан жүзеге асады деген жоспар бар? Келер жылдың еншісінде қандай жоспарлар тұр? Қалған 12%-ды біздер 2025 жылға дейін қамту жоспарда бар. Қазір айтып өтейін, 2021 жылғы нұрлы жер бағдарламасы арқылы қазір 15 жобаға, келесі жылға 15 жобаға республикалық бюджет есебінен алдын ала 3,9 миллиард теңге қарастырылып отыр. Кешір сөзіңізді аузыңызда, бізге осы орайда хабарласып тұрған тағы бір телекөрерменіміз бар. Қабылды біз көрейік. Санаулы ғана минуттарымыз қалды. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз эфирде сұрағыңызды қоя беріңіз. Осы білейін дегенім, осы біздің салымшыларға арналған үйлер қалан қай бөліктерінде салынады. Жақсы, рахмет. Телекөрермен болашақта қаланың қай ауданынан үй алам дегенде үмітпен отыр. Банк салымшыларына қай маңнан салымшылар? Жаңа айтып өткенде, тұрғын үй құрылыс жинақ банк салымшылар үшін биыл 5 үй тапсырылады. 5 көппәтерлі тұрғын үй тапсырылады. Оның төртеуі Зашаған кентінде, бұл 49-шы, 51-ші, 52-ші дақтар. Және бір үй солтүстік шығыс бөлігінде қаланың старый аэропорт дейді, сол жақта. Ескі әуежай маңында. Иә, ескі әуежай шағын ауданында салынып жатыр. Солтүстік шығыс бөлігі деп айтамыз қазір. Ол жақта да біраз үйлер салынып жатыр қазір. Сонда бір үй тапсырылады. Төртеуіш Зашаған кентінде болады. Телекөрерменіміз осы екі ауданның біріндегі пәтерге ие болады деген үміттесіз. Иә, пәтерге ие болады. Жаңағы Ақбұлақ бойынша айтатын болсақ, қалған 12%-ды қай жылға шейін және жергілікті аймағымызды 100% қашан толық ауыз сумен қамтуды жоспарлап отырсыздар? Барлығы жалпы облысымызда 428 ауылдық елді мекен бар. Соның қазіргі таңда 226-сы орталықтандырылған сумен қамтылған. Және болашақта 73 ауылға орталықтандырылған ауыз сумен қамту жоспарланып отыр. Қалған 129 ауылға халық саны 200-ден кем болғандықтан нұрлы жер бағдарламасында айтылған кешенді блок модуль орналастыру бойынша жоспарлар бар. Бұл дегеніміз ұңғымадан тікелей суды сол жерде беру. Осы қазіргі сол мақсатты орындау мақсатында биыл осы Қасталов ауданындағы 7 ауылды бір жоба шеңберінде жобалық сметалық құжаттама бастадық сол кешенді блок модуль орнату бойынша. Егер осы жоба оң қорытынды алып республикалық бюджеттен қолдау табатын болса, осы қалған 122 ауылға да 2025 жылға дейін жобалар жасақтап барлығын қойып 100% көрсеткішке ие боламыз деген
ойдамыз. Рахмет. Егер республикалық және облыстық бюджеттерден тиісті қаражат бөлінетін болса, негіз сол 2025 жылға дейін 100% көрсеткішке жоспарлап отырмыз. Рахмет, Нұркен Еділұлы. Лайым солай болсын, жергілікті аймағымыздың тұрғындары 100% таза ауыз суға қол жеткізсін деген тілекпен бізде бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгіде қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді осындай маңызды да құнды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға бізде телекөрермендерімізде дән риза деген үміттеміз, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбінің сәтінде амандықпен кездескенше.